Ал біздің кейбір жігіттер жүр, намаз оқиды, басқа айтыр, жақсы амалдар жасап жүр. Өзі жәннатта басқа адамдардың бәрі тозақта сияқты көрінеді кейбір адамдарға да. Ислам ол емес, ағайындар. Егер бір адам намаз оқитын болса, бұл сенің намазыңды біреуге міндет қылу үшін атқаратын нәрсе емес бұл. Оқысаңыз өзіңізге, ораза ұстасаңыз өзіңізге. Ал ислам деген не десе, ислам сен өзіңді бір адамның алдында төмен ұстай алуың дейді. Ислам осы, ағайындар. Ал ата-анаға келетін болса ше, қараңыз, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады, бір әйел босанған кезде бүкіл күнәлар кешіріледі дейді. Не үшін десе, қараңызшы, мейірім. Мен өлсем өліп қалайын. Осы бала аман туылсыншы дейді екен ғой, бұл мейірімді аналар ше. Біздің қазақтар не үшін көп ту дейді. Қазіргілер анау пособие көп аламыз деп көп тудырып атқан шығар, білмеймін. Бірақ аталарымыз көп ту деген нәрсесі әр туған сайын күнән кешіріледі дейді екен ғой, ағайындар. Әр туған сайын бүкіл күнәлар кешіріліп тұрады. Не үшін? Өзін өлімге бас тігіп, өлсем өліп қалайын, осы бала аман болсын деген ниеті үшін Алла оны кешіреді екен. Ал енді кез келген ананың мейірімін айтқымыз келеді. Сол аналар сол бала туылған кезінде айтады, Құдай қаласа, өскеннен кейін осы баладан бір рахат көрем, осы баладан жақсылық көрем деп, бірақ кез келген ананың арманы орындалып жатқан жоқ. Кейбіреулердің орындалмай қалып жатыр. Қараңызшы, аналардың мейірімін қандай екен. Бір күні мына Шымкентте диагностика деген бар ғой, аурухана, білесіздер ме? Сол жерден бір екі қабат әйел шығып келе жатыр да, жылап шығып келе жатыр. Жанында күйеуі келе жатыр. Сөйтсек, ана әйелдің ішіндегі балаға ана жерде анандай диагноз қойыпты. Жүрегінде тесік бар деген пайда болыпты ғой қазір. Қараңыз, ана әйел не үшін жылап келе жатыр десе, уайымын қарасаңызшы, әлі туылмаған балаға, мына баламның жүрегінде тесік бар, ертең туылғаннан кейін денсаулығы қандай болады деп. Сен туылмай жатып, сені уайымдаған аналарға кейбір кезде балалар дұрыс қарым қатынас жасамай жатыр. Байқайсыздар ма? Елдің арасында болып жатыр осындай нәрселер. Алла Тағала не дейді? Екеуінің біреуі қолында қартайса, ата-ана жайлы айтып жатыр. Не болмаса екеуі қартайса, оларға уф деме дейді. Уф деме деген сөз, апай. Ана қойшы деп айтқан емес. Айтқанын істеп бара жатып, ту деп айтпа дейді. Рахаттанып істе оның жұмсаған нәрсесі. Неге? Жақында сені сондай жұмсайтын адам таппай қаласың. Өте жақында сен сол адамнан айырыласың. Сол кезде отырасың дейді. Мә, осы мамам үйтіп айтқан кезде бүйтпеп едім, бүйткен кезде үйтпеп едім деп отырасың дейді. Сол үшін оның айтқан сөздерін рахаттанып істе дейді. Байқайсыздар ма? Қазір кейбір аналар баласы көлікте жүреді да, баласына айта алмайды. Пәленше жерге барып келейікші деп айта алмайды да, өйткені анау шаршап отырмын, қолын тимейді дей жіберуі мүмкін да. Сөйтеді да, тыныш таксимен барып келе береді, дырылдады. Таксимен барып келе береді. А баласына звондаса, баласы айтады, қолын тимей жатыр деп. Бірақ мынаяқтан мен сияқтан жарым достары звондайды ғой, балаға. Ол айтады, брат, сен үшін любой время, любой жерде, любой жақа, от души дейді. Түннің жарымы кете береді. Бірақ анасы звондаса, мама қолын тимей жатыр деп кафеде отырған талай жігіттерді көргенбіз. Сол үшін аналар, енді қараңыз, не үшін баласына звондамайды десе, баласы оған қарсы шығып күнә алып қалатын білет бұл аналарда. Балам күнә алып қалмасын депсе, ауылда ғана таксистпен кете береді екен ғой, үндемейше. Көшеде жүрген жігіттермен талай араласып жатыр. Осылай, брат дейді, құрмет бір-біріне. Анау пайғамбар ма, сахаба ма кеп қалды деп жылай жібересің ананы көрген кезде. Не деген мейірім мынау. Бірақ адам шығар дейсің өмірде осындай. Үйіне барған кезде түрін көрсең ғананың. Мамасына, әкесіне қарап, отсаңызшы, әкеп беріп атқан жейде отсаңызшы деген кезінде бар ғой, ондай адамдармен дос болмаңыз. Өзінің анасының қадірін білмейтін адам, әкесінің қадірін білмейтін адам, сенің қадіріңе жетпейді. Ол семен дос болып жүрме, онда саған, сенен оған бір нәрсе керек болып тұр. Әл-Мәруа Алла Тағаланың қонақтарына жүйелі әрі сапалы қызмет көрсету біз үшін үлкен абырой.